Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда көмір тарататын мекеменің алдында осыдан 3 күн бұрын пайда болған кезектің саны азаяр емес. Көмір тапшылығының себебі неде? Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа латын әліпбиінің жаңа нұсқасы ұсынылғаннан кейін Қазақстан жұртшылығы өз пікірін білдіріп жатыр. Жаңа қаріптің бұл нұсқасында диграфтар мүлдем жоқ. Аймағымызда участок жедел алдын алу шарасы басталғаннан бері қарағандылық полицейлер 80 мыңнан астам пәтер мен үйді аралап, нәтижесінде 7 мың құқық бұзушылық фактісі анықталған. Қарағандыда көмір тарататын мекеменің алдында осыдан 3 күн бұрын пайда болған кезектің саны азаяр емес. Қара отынды жүк көліктеріне тиемей, тіпті кейбір жүргізушілер қайтып жатыр. Көмір тапшылығы қайдан шығып жатыр? Мейрамгүл Салқынбаева анықтап көрген еді. Көмір тарататын компанияның маңы қазір КамАЗ жүргізушілерінің уақытша тұрағына айналды. Отынды үйімізге жеткіземіз бе деген үмітпен көліктерін қаңтарып қойған азаматтар ыстық тағамның дәмінді ұмыттық дейді. Аласханаға барып тамақтануға мүмкіндік жоқ, өйткені күні-түні күзеткен орнымыздан айырылып қаламыз ба деп қорқады. Десе де ең құрығанда 5-6 тонна отынды жеткізу үшін жүргізушілер кезекті апталап күтуге әзір. Көмірге бай өлке деп Қарағанды облысына Астана, Павлодар, тіпті Шығыс Қазақстан облыстарынан келгендер де бар екен. Бірақ 3 тәуліктен бері кезектерін сарыла күткен КамАЗ жүргізушілері отынды ақыры ала алмай қайтып кетіп жатыр. Ал дәл қазір бағасы бірден 4000 теңгеге шарықтаған отынды алуға 50-ден артық КамАЗ тұр. Машина келіп қайтарып жердім. Бір жұмадасын келеді. Субботаға келісіп кеттім. Ал 300 шақырым жердегі ауылдан 10 тонна қара отын үшін келген Бағдат Шахмердиновтың көмір қоймасын күзеткеніне 4 тәулік өтіпті. Бірақ осы күнге дейін азамат небәрі 2 көлікке ғана жылжығанын айтады. Отын құнының өскеніне де көнген жүргізуші бар бағаға да жете алмай отырмыз деп қапалы. Енді бағасын ойлап отқан ешкім жоқ. Қазір осы жерде нешеге берсе де малымыз сатайық, жанымыз сатайық, бізге бір 10 тонна көмір алып кету керек үйіме. Мен бағасын ойлап та тұрған жоқпын. Бағанаға дейін де өзі сол бағаның маңайына жете алмай жүрміз ғой қазір. Бір аптадан бері көмір жетіспеушілігінен арыла алмай жүрген Қарағандының кеніштері мен көмір тарататын мекемелері қазір 2 ауысымдық жұмысқа кірісіпті. Дегенмен тапшылықтың неден туындағанын билік өкілдері дөп басып айта алмай отыр. Ал қара отынның едәуір қымбаттағанын атқамінерлер жоққа шығармайды. Сұранысын көбеюі шығар. Мүмкін ол жаңағы ол облыстарда темір жол көлігімен келген көмірдің жеткіліксіздігі және ауа райының күрт өзгеруі бір жұма бұрын. Одан басқа да факторлар бар, ол жаңағы жаңа пештердің технологиясын ауысуына мүмкін мына кейбір фракцияға сұранысын көбеюі. Ал Қарағандының өзінде 10 ірі көмір тарататын орын бар. Шенеуніктер мекемелердің барлығында тек өтімді, яғни сапалы отынға толы дейді. При плане 1600 тонн в сутки, это в принципе тот же самый объем, что и прошлого года, мы сегодня грузим 4,5-4900. На самовывоз? На самовывоз. Это только самовывоз, вы представляете? И управлять этим процессом невозможно. Мы просто говорим о том, что, ребята, есть план, есть объем, есть наши возможности. Бірақ өңірде тапшылықтың қашан жойылатыны әзірге белгісіз, тек билік өкілдері кеніштердің көмір өндіруді тоқтатпайтынын айтып сендірді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Онсызда көмірге жарымай отырғанда қаламызда қара отынға толы КамАЗ аударылып, жеңіл көлікті басып қалды. Көмірдің тас жолда шашылып жатқанын куәгерлер бейне жазбаға түсіріп алған. Оқиға кеше Теміртау Қарағанды тас жолында болған. КамАЗ-ның астында қалған жеңіл көліктің алдыңғы жағы толықтай майысып қалғаны мына видеодан байқауға болады. Қайта Toyota Avalon маркалы көлігінің иесі қатты жарақат алмаған. Ал тізгінге ие бола алмаған КамАЗ жүргізушісі 29 жаста екен. Азаматқа қатысты әкімшілік хаттамаға толтырылыпты. Қарағандыда көмір өндіретін кәсіпорындар күндіз-түні жұмыс істейтін болды. Себебі жылдағыдай емес, биыл суық ерте түскендіктен бе көмір тасымалданып үлгермей жатыр. Бар болған күннің өзінде бағасы қымбаттап кеткен және көмір алу үшін қаншама уақыт сарылып кезекте тұру керек. Бұл мәселелер облыс әкіміндегі аппарат жиында талқыланды.
Жылдағыда емес, көмірдің отаны қарғанының өзінде қатты отын жетіспей, көмір жетіспегендіктен бағасы қымбаттап кеткен. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, көмір өндіруде ешқандай түйткіл жоқ. Шахталар күндізіні жұмыс атқарып жатыр. Күнерте суытқандықтан тұтынушылардың қарасы бірден көбейіп, көмірді тиеп, үлгермей жатыр. Әсіресе Шұбаркөл сияқты сапалы қатты отынның түрін алуға кезекті кешке дейін тосуға тура келеді. Көмір өндіруде ешқандай мәселе жоқ. Былтырғыға қарағанда керісінше арта түскен, алайда кәсіпорындар көмірді тиеу мен тасымалдауға үлгермей жатыр. Қазіргі таңда облыста 50-дей машина кезекте тұр. Астана Ақмола облысынан келген. Шұбаркөлде қазанның 3-інде түнде де тиейтін түнгі ауысым ашылды. Бұрын күніне 2000 тонна көмір тесе, енді 4000 тонна тиеуге мүмкіндік бар. Көмір өндіруші компаниялар өнімдерін еселеп көбейтуге тырысуда. Мысалы, Сәткөмір тәулігіне 1000 тонна қатты отын өндіреді. Молодежный мен Қушоқы кеніштерінің де жұмыстары бір сәтке тоқтаған емес. Әрбір көмір разъездерінде 2 экскаватор мен 2 көмір тиеуші техникадан бар. Ерлан Қошам салаушыларына бар жағдайды толық анықтауды тапсырды. Сондай-ақ қара алтынды өндірудегі және тасымалдауда осал тұсын сараптап, қысқы дайындықты күшейту керек. Я поручаю Алмасайдай Анатолий. Давайте проанализировать его. Где вот именно узкое место у нас, видишь, население не может закупить уголь. Создали ажиотаж. Волос богатый бензина. Қазанның 5-ші күні ауа райының бірден суытуына байланысты транспорттық апаттар көбейген. Облыста бірнеше жол көлік оқиғалары тіркеліп, кептелістер де жиілеген. Аймақ басшысы мұндай оқиғалардың алдын алу, азайту жолдарын қарастыру керек екендігін атап өтті. Бүгінде Қарағанды Теміртау арасындағы автокөлік жолына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қолдануға берілетін жолдардың барлығы да қысқа маусымға дайын болу керек. Мердігер компания қазіргі таңда Теміртау Қарағанды жолын жөндеп жатыр. Олар жолды тазалап отыруға жауап бермейді. Сондықтан ол мәселені де қарастырып, Қарағанды жолдар компаниясымен қысқа мерзімде жолды тазартып отыруға келісіп жатырмыз. Қыс кезінде өңірдегі жолдар тазалауға жалпы 140 техника жұмылдырылады. Қанат Шайменнің пікірінше, көктайғақ кезіне арналған жанармай, құм, тұз қосымша қорда сақталған. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа латын әліпбиінің жаңа нұсқасы ұсынылғаннан кейін Қазақстан жұртшылығы өз пікірін білдіріп жатыр. Жаңа қаріптің бұл нұсқасында диграфтар мүлдем жоқ, сондықтан да қолайлы әрі тиімді дейді тіл мамандары. Бүгінде латын әліпбиінің әлемнің әр бөлігінде 4 миллиард адам пайдаланатын көрінеді. Мамандардың пайымдауынша жаңа жүйенің қазақ тіліне берері көп екен. Бұл әлемдік тәжірибеде де дәлелденіп үлгерген. Латын әліпбиінің екінші нұсқасында диграфтар қолданылмайды. Оның орнына 9 әріптің үстіңгі жағына үтір қою арқылы таңбаланады. Бүгінгі күні жаңа әліпби нақты бекітілген жоқ. Екі нұсқада жұртшылықтың талқылауына ұсынылды. Ал қаріптердің екінші нұсқасын талдау еліміздің әр өңірінде қызу жүргізіліп жатыр. Қазақстан Республикасының президентінің әкімшілігіне латын әліпбиіне қатысты қоғамдық бірлестіктерден тұрғындардан 300-ден астам өтініш келіп түскен. Алғашқы нұсқа жұртшылықты біраз шулатқан болатын. Бірі қолдаса, бірі қарсы пікір білдіріп жатыр. Ал бұл нұсқа көпшілікке ыңғайлы болған сыңайлы дейді облыстық тілдерді оқыту орталығының аға әдіскері Жұпар Рысқұлқызы. Ең бірінші кезекте біздің көңілімізді алаң еткен диграф мәселесінен құтылдық. Бұл нұсқаны түзгенде авторлар бір дыбыс, бір таңба қағидатына сүйенген сияқты. Бұл қағидат жақсы сақталған. Әріптердің санына келетін болсақ, дыбыстар қазақ тіліндегі дыбыстарды әр қайсын жеке әріп таңбалайды. Бұл жақсылық енді. Бұл алдыңғы нұсқада 25 әріп болған болса, кешегі таныстырылған нұсқада 32 әріп бар. Дегенмен де енді әлі де болса пікірлер айтылып жатыр. Әрине, алғашқы нұсқаға қарағанда үзілді-кесілді ұнамайды дейтін пікір жоқ. Дегенмен бір жерлерін пісіру керек, әлі де болса түзету керек, толықтыру керек дейтін пікірлер ол айтылады, заңды. Елбасы латын әліпбиіне көшу ұзақ әрі оңайға соқпасын айтқан болатын. Сонымен қатар, ұстаздар мен білім беру саласына жаңа жүйені енгізуге уақыт керектігін де ескерді. Латын әліпбиіне біртіндеп көшу жоспарын әзірлеуді тапсырып, бүгінде ұсынылған әр нұсқаны толыққанды ой елегінен өткізіп, талдау жүргізіліп жатыр.
Аяжан Ералықызы Төлеген Рашидов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Гоголь атында Қарағанды облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында ашық есік күні өтті. Іс-шараға шаһарымыздың білім беру мекемелерінің оқушылары, жоғарғы оқу орындарының студенттері және қала тұрғындары мен қонақтары қатысты. Оқырмандарға кітапхана тарапынан экскурсия жүргізіліп, түрлі акциялар ұйымдастырылды. Бұл кітапхана түпнұсқадағы кітаптардың қазынасына айналғандықтан көпшіліктің қызығушылығын танытады. Сол себепті де дәстүрге айналып жыл сайын ұйымдастырылатын ашық есік күніне келгендердің қарасы қалың. Қазіргі таңда аталмыш мекеменің қорында 500,000-ға жуық әдебиет бар. Тіпті латын әліпбиінде жазылған кітап та кездеседі. 1939 жылы Алматыда жарық көрген бұл оқулық «Батырлар» деп аталады. Кітаптың ішінде өте сирек және құнды деректер қарастырылған. Бұл оқулықта мектеп бағдарламасында жоқ, батырларымыз жайлы да толық Яғни бұның тарихына тоқталып кететін болсам, бұл кітапты 1990 жылы кітаптың есі Барманқұлов Кәрібай деген ұстаз туған жері Қасым ауылына жіберген болатын. Яғни бұл кітап 27 жыл бойы Қасым ауылындағы ұлттық мұражайда сақталып тұрған болатын, араға 27 жыл салып, кешегі күні 9 қазан күні біздің кітапханамызға сыйға тартты. Кітаптың иесі, яғни туған туысқандары әкеліп. Сондай-ақ, бұл кітап әлі де біздің кітапханамыздың қорында қазірше қолға берілмейді. Бұл өңдеуден өткізілу керек. Сонымен қатар бұл туралы мамандар әлі зерттейтін болады. Бұның ішінде қандай әлі де ашылмаған тақырыптар бар. Іс-шара барысында елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында туған жерім Сарыарқа атты викторинасымен қатар түрлі зияткерлік танымдық ойындар ұйымдастырылды. Кітапханада буккроссинг акциясын өткізуде дәстүрге айналған. Аталмыш мекемеге келген әрбір оқырман шараға қатысып, еркін кітап алмастыру сөресінен өзіне ұнаған кітапты таңдап алуға мүмкіндіктері болды. Акцияның басты қағидасы оқы да өзгеге бер деп аталады. Ашық есік күні аясында өзің жазыл және досыңды жаз деген акция, яғни кітапханаға тегін жазылып, бір жыл бойында кітапхана жұмысымен айналысады. Сонымен қатар бір ел бір кітап акциясы, бұл акция 2007 жылдан бері осы Қазақстанда елімізде ұйымдастырылып келеді. Бұл акция барысында, яғни біздің әдебиетіміздегі көрнекті тұлғалардың шығармашылығымен оқырмандарды таныстыру, яғни ел болып бірге бір кітапты жыл бойына оқып шығу. Шараның мақсаты оқырмандардың әлеуетті аясын кеңейту және оларды жаңа мүмкіндіктермен таныстыру. Сондай-ақ кітап оқуда алға жылжыту арқылы кітапхананың имиджін көтеру. Айта кету керек, тұрақты оқырмандарға 9-29 қазан аралығында кітаптарды кітапханаға қайтарыңыз атты акциясы жарияланды. Қандай да бір себеппен тапсыруын кешіктірген оқулықтар болса, осы уақыт аралығында айыппұлсыз тапсыра алады. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Участок жедел алдын алу шарасы басталғаннан бері қарағандылық полицейлер 80,000-нан астам пәтер мен үйді аралап, нәтижесінде 7,000 құқық бұзушылық фактісі анықталған. Аталмыш акцияға жергілікті полиция қызметкерлері атсалысуда. Полицейлердің басты міндеті өз учаскелеріндегі барлық үйлер мен пәтерлерге кіріп, олардың иелерімен танысу. Жергілікті полиция қызметкерлері өз аумағына қарайтын көп қабатты үйлердің әрбір пәтерін, аулаларды, жекелерді аралап, онда тұрып жатқан адамдар жайлы ақпарат біледі, шағымдарын тыңдайды. Нақтырақ айтқанда, ішкі істер органдарының есебінде тұрған адамдарды мекенжайы бойынша тексеріп, олармен профилактикалық жұмыстар жүргізеді. Бұл участок жедел алдын алу шарасының басты мақсаты. Сонымен қатар, тексеру барысында жақын маңда орналасқан дүкендер де назардан тыс қалмады. Там была участковая. Хотела проверить у вас, как у вас. Торговля нормально идет, все спокойно. Негізгі жасалған жұмыстардың мақсаты, яғни жалға берілетін пәтерлерді есепке қою, үйінде жанжал шығаратын адамдардың мінездемелерін анықтау және тексеріс барысында құжаттарының растығы және растық емес мүмкіндіктері анықталып жатыр. Және есепке қою профилактика шарасы жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ көші-қон заңнамасын бұзған 438 факт анықталған. Нәтижесінде 46 шетелдік азамат елден шығарылды. Участок жедел алдын алу шарасы негізінен қоғамдық орындарда спирттік ішімдіктер ішу, тіркеусіз тұрғандар, коммуналдық қалдықтар тастаған және ұсақ бұзушылық фактілерін тіркеген. Полиция инспекторлары алаяқтар осы шараны пайдаға асырулар әбде мүмкін дейді. Сол себептен де келген қонақтан қызмет куәлігін сұрауларын өтінді.
Уважаемые граждане, вам необходимо обратить внимание на то, что... Құрметті азаматтар, учаскелік полиция қызметкері келген кезде қызмет куәлігін сұраңыз. Алаяқтық фактісі болмау үшін. Және де полиция қызметкері сіздің тұрғылық жеріңіз бойынша тіркеуде тексеруге құқылы. Қалалық жергілікті полиция қызметкерлері тұрғындарға кеңес берді. Егер де заң бұзушылық әрекетінің куәгері болсаңыз, оны жасырмай құқық қорғау органына хабарласуларын сұрады. Аталмыш шара 1 желтоқсанға дейін жалғасады. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда облыстық жазбарыс турнирі ұйымдастырылды. Бұл додаға облыс бойынша 300-ге тарта спортшы қатысып өзара мықтыны анықтады. Айта кету керек, аталмыш турнир дене тәрбиесі және жас сұңқар спорт мектебінің мұрындық болуымен өткізілуде. Спорт бәсекесінде үздік атанғанда республикалық турнирде аймағымыздың абыройын қорғайтын болады. Облыстық турнирінің ақтық сынына қатысушы жас өспірімдер мен жастар ауылдық және аудандық деңгейде жеңімпаз атанған палуандар. Сонымен қатар үлкен додаларда топ жарып жүрген спортшылар да бар. Солардың бірі белдесуге құмар спорт сүйер Тілеухор Нұржан. Қазақша күреспен айналысып жүргеніне 5 жылдай уақыт болыпты. Айтып өтер болсақ, жас балуан көптеген жарыстың төрінен көрініп жүр. Қазақ күресінің спорт шебері және республикалық жарыстың қола жүлдегері. Және осы турнирде 60 дәрежелі салмақ бойынша чемпион атанды. Енді алдағы уақытта болатын халықаралық турнирде Қарағанды облысын намысын қорғайтын болады. Қарсыластарым бәрі жақсы балуандар жиналған. Мен дұрыс айтайын деген балуандар жиналған осы сайысқа. Балуандар 20 шақты балалары бар, көрсетіп жатқан. Енді алдағы жоспарымыз енді осы облысты ұтып Қазақстанда Қарағанды облысын намысын қорғау. Алдағы жоспарымыз енді Азия және әлем чемпионаттары болады. Бұл жарысқа 9 аудан мен 9 қаладан келген 300-ге тарта жас палуандар қатысты. Жас өспірімдер 7 және 9 салмақ дәрежесі бойынша бақтарын сынауда. Аталмыш жарыс ұлттық спорт түрлерін дамыту, спортшыларды салауатты өмір салтын ұстануға шақыру, олардың бойында отан сүйгіштік пен табандылық қасиеттерін қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Сондай-ақ республикалық деңгейде өтетін жас барыс турниріне іріктеу. Төреші Серік Төлеуұлының айтуынша, Қарағанды, Теміртау, Жанар және Асакаровкадан келген оғландар жарыс басталғалы ерекше көзге түсіп жақсы нәтиже көрсеткен. Қазақ күресі облысымызда өте жақсы деңгейде. Өткен жылы осы Ақтөбе қаласында өткен жастар ойындарының арасында 3-ші орын алды Қарағанды облысы, және де осы Ақбидай ауылдық ойындарының спорт түрлерінде бізде 2 жеңімпазымыз бар, және де 2 қола жүлдегер балуандарымыз бар. Жарыс жеңімпаздары медальдармен қатар бағалы сыйлықтарға ие болды. Сонымен қатар осы додада 10 нәтиже көрсетіп көзге түскен спортшыларға алдағы уақытта Шымкент қаласында өтетін халықаралық турнирге жолдама беріледі. Айжырқын Сейсен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда 14-ші қазан күні күзгі жиын терінен кейін алғашқы ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Мұнда ет, сүт өнімдері төмен бағамен саудаланатын болады. Биылғы жылғы жәрмеңкелерде 2000 тонна азық түлік өнімдері нарықтық бағадан әлдеқайда төмен бағамен көпшілікке жеткізіледі деп жоспарлануда. Алғашқы жәрмеңке алдағы сенбі күні Олимпийский көшесінде өтеді. Қала тұрғындары үшін ауыл шаруашылық жәрмеңкесі қысқы уақытта сапалы азық-түлік өнімдерінің қорын жинау үшін өте жақсы мүмкіндік туғызады. Жәрмеңкеде 2000 тонна ауыл шаруашылық өнімі саудаланады деп жоспарланып отыр. Мұнда сүт, ет, көкөністер мен балық өнімдерін төмен бағада сатып ала аласыз. Өнімдердің басым бөлігі Абай, Ақтоғай, Бұқар жырау, Жанарқа мен Азакаров аудандарынан әкелінеді. Қаламызда 14-ші қазаннан 11-ші қарашаға дейін сенбі күндері ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесінің есігі ашық болады. Ал қараша айында облысымыздың әр ауданында ауыл береке жәрмеңкесі өткізілмек. Жәрмеңкеде 200 тоннадан астам ет, 700 тоннаға жуық жұмыртқа, 300 тонна көкөніс пен 1000 тоннадан астам картоп саудаланады деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар жәрмеңкеге келушілер үшін 400 тонна бауырсақ пен 400 литр қымыз да ұсынылатын болады. Қалтаның қамын ойлайтын тұрғындар үшін жәрмеңкеге барып сауда жасаған өте тиімді болмақ. Себебі мұндағы баға нарықтық құннан салыстырғанда төмен болады. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.